Енді ақмолалықтар мен көкше жеріне келген қонақтар аймақтағы тарихи мәдени ескерткіштер жайлы ақпаратты ғаламтордан еш қиындықсыз табалады. Себебі рухани жаңғыру бағдарламасының аясында өңірдегі киелі жерлер мен тарихи нысандардың Google картасы жасақталған. Ол арқылы тарихи орынның мекен жайы мен мәліметін білуге болады. Ал ескерткіштердің өзіне орнатылған QR-код бойынша сол нысан жайлы қазақ және орыс тілдерінде жедел ақпарат беріледі. Әзірге облыстағы 20 ескерткішке осындай QR-код орнатылса, алдағы уақытта аймақтағы 700-ге жуық тарихи мәдени нысанда аталған жүйемен жабдықтау жоспарланған. Қасиетті Қазақстан бағдарламасының аясындағы жоба 2 жыл көлемінде жүзеге асырылады. Ал оған шамамен 2 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалмақ. Айта кетейік, мұндай бастаманы елімізде алғаш болып, Павлодар облысынан кейін Көкше өңірі қолға алып отыр. Қазіргі орнатылған 20 нысанның онында бейне ақпарат жүктілген. Қазіргі таңда бұл жоба пилотты жоба ретінде кіргізілсе, болашақта оны ағылшын тіліне аударып, және латын әліпбиімен жазуды жоспарлап отырмыз.